Мәжіліс төрағасы кенді өңірдің кеншілерімен кездесті. Ерлан Қошанов көмір шығаратын ірі кәсіпорынның қызметкерлерімен танысып, тереңдігі 770 метр болатын шахтаға түсті. Үй көрмей, бел жазбай еңбек етіп жүрген кеншілермен референдумның төңірегінде әңгіме өрбітті. Мемлекет басшысының саясатын қолдайтынын жеткізіп, барша жұртты 5 маусымда өтетін науқанға қатысуға шақырды. Елімізде ауқымды өзгерістер басталғанын айтқан Ерлан Қошанов президент реформалары сын-қатерлерге берген нақты жауап деді. Сондай-ақ ол Қарағанды облысы еліміздегі ең ірі аймақтың бірі болып қала беретінін атап өтті. Президент бастамалары бүгінгі бүкіл халықтың қолдауына ие болды деп айтсам, ол артық айтқандық болмас деп ойлаймын. Халың жұртшылықтың көңілінен шығып, елдің ертеңіне үлкен үміт ұялатып отыр. Ел болашағын айқындайтын осындай ауқымды реформалардың тағдырын халықтың өзі шешуі қажет. Осы оймен мемлекет басшысы референдум жариялады.